Армысыздар, ұлттық арнада ақпарат. Студияда мен Альбина Әшім және сурд аудармашы Шырын Жанғабыл. 2020 жылы Көкшетауда болатын Қазақстан мен Ресейдің өңір аралық ынтымақтастық форумы жоғары деңгейде өтуі тиіс. Бүгін жұмыс сапарымен Ақмола облысына барып, өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына қатысты үлкен жиын өткізген мемлекет басшысы осылай деді. Яғни Көкшетау бұл форумға келетін меймандарды көркімен тамсатып қана қоймай, қонақжайлық пен жайлы жағдай ұсынуы керек. Осы ретте Қасым-Жомарт Тоқаев негізгі 7 проблеманы жіктеп берді. Алғашқысы, өңірдің экономикасына серпін беретін өнеркәсіптік өндірісті өркендету. Келесісі шағын және орта бизнесті, сондай-ақ туризм саласын дамыту. Қазір өңірде туризм тұралап тұр. Оның жалпы өңірлік өнімдегі үлесі 0,5%-ға да жетпейді. Ал Щучинск-Бурабай курорттық аймағының жылына 2 миллионға дейін турист қабылдайтын әлеуеті бар. Сондықтан бұл саланы ілгерілету аса маңызды. Қасым-Жомарт Тоқаев халықтың тұрмыс деңгейін арттыру, инфрақұрылым мәселесі, экологияны жақсарту, қауіпсіздік және мемлекеттік басқару түйткілдеріне де тоқталды. Бұл бағыттағы жұмыстарды ширатуды шенеуніктерге шегелеп тапсырды. Седьмое. Подготовка к проведению Казахстанско-Российского форума. Жетінші, 2020 жылы Көкшетауда өтетін Қазақстан-Ресейдің өңіраралық ынтымақтастық форумын әзірлік. Өткен аптада біз Омбы қаласында өткен жиынға қатыстық. Енді келесі жылы осы жерде өтетін жиынды жоғары деңгейде ұйымдастыру керек. Осыған байланысты мен үкіметке және облыс әкімдігіне тиісті жоспар дайындауды және нысандардың форумға және қонақтарды орналастыруға дайындығын қамтамасыз етуді тапсырамын. Сонымен қатар іс-шараның мазмұнды және ұйымдастыру бөлігін пысықтау қажет. Павлодар облысында аграрлық салаға салынған инвестиция көлемі артып келеді. Былтыр бұл секторға 19 миллиард теңге инвестиция құйылса, биыл 10 айда ол көрсеткіш 46 миллиард теңгеден асқан. Бұл туралы Нұр-Сұлтан қаласында брифинг өткізген өңір басшысы Болат Бақауов айтты. Оның сөзінше, жыл соңына дейін аймақта 4 сүт фермасы ашылады. Соның арқасында жаңа жұмыс орындары пайда болады. Облыс басшысының айтуынша, өңірді дамытуға арналған жобалардың дені мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде қолға алынуда. Мәселен, алдағы 4 жылда 13 жаңа жоба жүзеге асырылмақ. Нәтижесінде 5000 жаңа жұмыс орны құрылады. Ал жыл басынан бері өңір экономикасына 352 миллиард теңге инвестиция тартылған. Бұл қаржының 75%-ы жеке инвесторларға тиесілі. Соңғы 3 жылдың ішінде жалпы өңірлік өнімнің номиналды көлемі 2,7 триллион теңгеге дейін ұлғайды. Өткен жылдың қорытындысы бойынша өңір экономикасы 6,2%-ке өсті. Осы деңгейді ағымдағы жыл ұстауға жоспарлап отырмыз. Қызылорда облысындағы Қосаман ауылында жаңа медициналық бекет ашылды. Шалғайдағы елді мекен жұртшылығы көптен күткен емдеу орны заман талабына сай жабдықталған. Бұған дейін ауыл тұрғындары денсаулығы сыр берсе 120 шақырым жердегі Арал қаласына қатынап біраз әуреге түсетін. Енді міне қосамандықтар өз елді мекендерінде сапалы медициналық қызметке қол жеткізіп отыр. Жаңа нысанда дәрігер кабинеті, арнайы екпе егу орны және әйелдер мен балаларға арналған бөлмелер қарастырылған. Сондай-ақ сырқаттанған адамдар күндізгі стационардан ем ала алады. Жол қатынасы қиын, біз түнде ауырып қалғанда неде біз қиналып шаққа жеткіземіз. Жаңбырлы күндері болшым кәдімгідей жол жоқ болады. 10 сағаттап, 5 сағаттап, 8 сағаттап жүріп барған күндеріміз болды лайынша. Сондай жағдайлардың бәрін басымыздан өткеріп келатырмыз. Енді қазір заманға байланысты әйтеуір жақсарып келатыр күннен күнге. Соңғы үлгіде мына жылы суы барлығы келіп тұр, жағдай жасалып тұр, барлық несі. Ауыл тұрғындары да бәрі қуанышты. Ақтөбенің іргесіндегі жаңа қоныс 2 ауылында жүзден аса отбасы жылуы жоқ үйде тұрып жатыр. Ауылға жарықтың өзі жуырда тартылған, ал газды әкімдік өкілдері 1 қарашаға дейін өткізіп береміз деп сендірген. Дегенмен әлі күнге дейін ол уәделері орындалмады. Сондықтан халық амалсыз от жағып, электр пешін қосуға мәжбүр. Бұл ауылдан 1040 адамға жер учаскесі берілген. Қазірге дейін 750 үй салынып тұр. Тұрғындар әкімдіктің инженерлік желілерді дер кезінде тартып береміз деген уәдесіне сенгендерін айтады. Алайда алдағы қысты да жылусыз қарсы алмақшы. Айгүл Сағынай қызының күні от жағып күл шығарумен өтеді. Қоралы жан аяда 2 бөлмеге тығылуға мәжбүр. Соның өзінде баспана салқын, оның үстіне суды сырттан тасып ішеді. Ол басқа барар жеріміз болмағандықтан амалсыз шыдап отырмыз дейді. Салқын үй сосына осы тек жан жақтан стройкадан шыққан ағаштар тасып осыны от жағып
отырған осы. Аяғы ауыр келінім де бар, мысалы, олда салқын тиеп, мысалы, қайтағыда бальзаға жарып шығы барымыз. Мұндағы тұрғындарға жер учаскесі 2 жыл бұрын берілген. Тұрғындар әкімдік өкілдерінің тез арада үй салынбаса, жерді кері қайтарып аламыз деген сөзінен қорқып бар жиған тергендерін үй құрылысына жұмсаған. Алайда әлі күнге дейін газ желісі қосылмай тұр. Тұрғындар электр пешімен амалдап отырғандарын айтады. Оған айына 40 қаржы төлеуге мәжбүр. Баспаналардың көбі бос тұрғандықтан ұрлық та көбейген. Келісім шартқа отырған кезде бізге 2 жылға ғана отырды. Енді сол 2 жыл уақыты өтіп баратыр қазіргі таңда. Сондықтан мына халықтардың бәрі осы араға үйді салып тастады. Енді бірақ жаңағы я газ жоқ, я су жоқ, я жол жоқ, я мектеп жоқ, еш нәрсе жоқ. Біздер 18-ші жылы 19-ші жылдарға дейін жарықсыз, сусыз, газсыз осылай тұрып келе жатырмыз. Үкімет тарапынан әлі күнге дейін ешқандай ештеңе берілетін емес. Ұрлық көп. Өткен күндері бір-екі күн үйімізге келмей қалған күндері есігімізді бұзып, жаңадан салған есігімізді бұзып, ішінен керекті заттарымызды ұрлап та кеткен күндері болды. Әкімдік өкілдері мәселеден хабардар. Олар тұрғындардың жағдайын түсініп, жұмысты жеделдетіп жатырмыз деп сендірді. Халық бізге хабарласқасын. Бізді мердігермен жиналыс жасап, ұйымдастырып, келісім жүргізіп, оқысыларға түсіндіріп, что өз ақшаларыңызға, өз қаражаттарыңызға жасап, бәрібір де үкімет тарапынан өткізілетін ақша ғой, ақшасы төленеді 20-шы жылы. Сондықтан осы жұмысты бітіріп беруден сұраймыз деп бізді өткенбіз. Өте тығыз жұмыс жасап жатыр. Жылдың аяғына дейін қосып беруіміз керек. Ауылда су мен жол мәселесі де өзекті. Қыста қалаға қатынау машақат қайналады. Халық тіршілік нәрін алып отырған жалғыз құдық алдағы аяздарда қатып қалар болса, жағдай тіпті қиындамақ. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден. Ақтауда 13 жастағы бала көлік жүргізіп адам өліміне себепкер болды. Үш көліктің соқтығысуының салдарынан жол апатында 39 жастағы ер адам қаза тапты. Тағы бірнеше адам ауыр дене жарақатын алды. Полиция департаменті берген ақпаратқа сүйенсек, апатқа ұшыраған көліктердің бірін кәмелет жасқа толмаған бала тізгіндеген. Жасөспірім ауыр жағдайда балалар ауруханасына жеткізілді. Жол көлік оқиғасымен 13 жасар баланы жол патрульдік полиция қызметкерлері алып келді. Түскен кездегі диагнозы бас ми шайқалуы, маңдай аймағының кесілу жарақатымен келіп түсті. Қазіргі таңда баланың жағдайы орташа ауырлықта. Аталған дерек Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 3-ші тармағына сәйкес Маңғыстау облысы полиция департаментінің сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізілімімен тіркелді. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде, қажетті сараптамалар тағайындалды. Оралда 16 мектепте санитарлық ереже өрескел бұзылған. Бұл білім ордаларында бір сыныпта 30-дан көп оқушы оқиды. Ал ереже бойынша сыныпта бала саны 25-тен аспауы керек. Қала бойынша 38 мектеп тексерілген. Ереже бұзылған үшін 16 мектеп директорына нұсқама берілді. Енді басшылар бұл мәселені 6 айдың ішінде шешуі тиіс. Жалпы қала бойынша 50 мектеп бар. Жыл соңына дейін қалған білім ошақтары да тексеріледі. Сыныпта баланың шамадан тыс көп болуы олардың денсаулығына әсер етеді. Қауіпті вирустардың тез таралуына әкеп соғады дейді мамандар. Директорларға айыппұл салынды деген жалған информация жүр. 580 мыңнан штраф салған деп ондай болған емес. 6 айдан кейін орындалмаса бұл жерде заң бойынша материал жинақталып сотқа жіберіледі. Тек бұл жерде айтып кететін директорларға емес заңды тұлғаға. Заңды тұлға дегеніміз жаңағы мектеп. Шымкентте атаулы әлеуметтік көмек алу үшін табысы мен зәулім үйін жасырғандардың қулығына құрық бойламай тұр. Шаһарда 3000-нан астам отбасы оңай олжаға кенелгісі келіп, күнделікті табыс тауып отырған кәсіптерінің өзін жасырған. Енді олар мемлекеттен алған қыруар қаржыны қайтарып жатыр. Шымкент қаласы жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының өкілдері атаулы әлеуметтік көмек алған 9000-ға жуық отбасыға қатысты тексеру жүргізді. Олар тұрғындардың тұрмысымен танысып, күнкөрісін жіті зерттеп шықты. Қайта есептеудің нәтижесінде кезінде жалған құжат өткізген отбасыларға төленіп кеткен 3 миллиард теңгеге жуық қаржы қазынаға қайтарылатын болды. Сондай-ақ қазір 4521 отбасының табысы қайта есептеліп жатыр. Тағы 671 отбасыға беріліп келген жәрдемақы тоқтатылып, материалдық жағдайы тексерілуде. Қазіргі таңда бізге 13 отбасы
қайтарды. Жалпы көлемі 3 миллион 300 мың теңгенің сомасында. Және 17 отбасымен біз келісімге келдік. Жылдың соңына дейін ол кісілер өз еркімен бюджетке қайтаратын болады төленген сумманы. Оның сомасы 4 миллион 400-дей болып отыр. Ресейдің Благовещенск қаласында колледж студенті курстастарына оқ атып, бір адам қаза тапты. Тағы үшеуі жараланып, ауруханаға жеткізілген. Олардың екеуі ауыр халде. Атыстан кейін күдікті өзіне қол жұмсап, мерт болды. Куәгерлердің айтуынша, 19 жастағы жігіт дәріске кешігіп келгендіктен, оған кіруге рұқсат берілмеген. Бұған ашуланған ол, біраздан соң 20 адам отырған аудиторияға аңшылық мылтықпен баса кіріп, оқ атқан. Полицияның болжамынша, оқиғаға студенттің құрдастарымен келіспеуі де себеп болу мүмкін. Қазір осы факты бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүріп жатыр. Бүгін Бағдатта қауіпсіздік күштері демонстранттарды тарату кезінде 2 адамды мерт қылып, 35-ін жаралады. Қазір ел аумағында үкіметке қарсы акцияларға мыңдаған адам қатысып жатыр. Шерушілердің бірі басына канистр тигенде, екіншісі полицейлер атқан бомбадан мерт болды. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, қауіпсіздік күштері Тахрир алаңына жиналған жүздеген адамға оқ жаудырып жатыр. Иракта коррупцияға, жұмыссыздыққа, мемлекеттік қызметтер сапасының нашарлығына қарсы манифестациялар қазан бірінде басталды. Содан бері 300-ден астам адам мерт болған. Еуропалық одақ қазақ елімен барлық салада ынтымақтастықты күшейтуге бейім. Бұл туралы одақ өкілдері Брюссельде өткен Қазақстанның жаңа басшылығының Еуроодақ пен Қазақстан қатынасына әсер атты басқосуда мәлімдеді. Еуропалық институт өкілдері, дипломаттар мен сарапшылар Қасым-Жомарт Тоқаевтың президент боп сайланғалы атқарған жұмыстарын талқылады. Қазақстан үшін Еуропалық одақ саяси һәм экономикалық әріптестің бірі, ал Қазақстан біріккен Еуропаның Орталық Азиядағы басты сауда серіктесі. Биыл 9 ай ішінде өзара сауда айналымы 23,8 миллиард долларды құрады. Қарт құрлық кәсіпкерлері қазақ экономикасына жарты жылда 5 миллиард доллардан астам қаржы құйған. Соңғы саяси өзгерістер билік сабақтастығы, сенімге құрылған екі жақты қатынасты онан әрі нығайтады деп отыр Еуропа сарапшылары. Бейбіт жолмен ауысқан жаңа биліктің бірден елдегі демократиялық процестерге ден қойып, азаматтық қоғаммен тығыз қарым-қатынас орнатуы жоғары бағаға лайық. Біз соңғы уақытта Қазақстанда билік пен бұқараның арасындағы сенімнің артқанын байқадық. Көшбасшылар мен қарапайым халықтың арасында диалог пайда болды. Қоғаммен диалогты күшейту үшін ұлттық қоғамдық сенім кеңесі құрылған еліміздің сыртқы істер министрінің орынбасары Роман Василенко жиналғандарға жеткізді. Вице-министр президент Тоқаевтың әлеуметтік-экономикалық реформалары жайлы кеңінен баяндады. Шағын және орта бизнесті қолдау, инвестициялық ахуалды жақсартудың нәтижесінде Қазақстан биыл бизнесті жүргізу жеңілдігі рейтингі бойынша 25 озық елдің қатарына енді. Біз президент Тоқаевтың халыққа жасаған жолдауын жіті сараптадық. Онда сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті күшейту, азаматтық қоғамға көбірек еркіндік беру, жұмысшылардың құқын қорғау мәселелері айтылды. Бұл экономикалық дамуға септігін тигізіп, елдегі тұрақтылықты сақтауға кепіл болатын шаралар. Қазақстанның Біріккен Ұлттар Ұйымы Еуропалық одақпен іскерлікті арттыруға ден қоюда ұтымды шешім. Қазақстан Еуроодақпен кеңейтілген әріптестік және ынтымақтастық туралы келісімге қол қойған Орталық Азиядағы алғашқы мемлекет. Маңызды құжатты бүгінде одақтың 28 мемлекеті де ратификациялады. Жақында келісім күшіне енсе, тараптар 29 сала бойынша ынтымақты онан әрі бекемдеуге бейім. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Брюссель, Бельгия. Әзірге осы, ал ертеңгі күннің ауа райы болжамын білу үшін сөз кезегін әріптесім Арай Кенжинаға беремін. Рахмет, Альбина. Қайырлы күн. Экраннан алыстамаңыздар. Ертеңге арналған ауа райы болжамы бірер секундтардан кейін.